Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Менің есімім Гүлназ. Бүгінгі сабағымызда сіздермен осындай бантик тоқып үйренеміз. Бұл бантикті 3 түсті жіппен тоқсаңыздар болады, 2 түсті жіппен тоқсаңыздар болады, немесе 1 түсті жіппен тоқсаңыздар болады. Барлығы өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша. Мен бүгін 3 түсті жіптен тоқимын. 3 түсті жіп, менде розовый, көк және де ақ түсті жіп. Ализе Baby Best 100 граммда 240 метр, 90% акрил, 10% бамбук. Және де екінші номерлі крючокпен тоқимын. Және де қайшы қажет болады. Достар, егер де осындай бантикті тоқып үйренгіңіз келсе, видеоның соңына дейін қараңыздар. Менің каналыма тіркеліп, видео сабаққа лүпіл басуды ұмытпаңыздар. Ең алдымен 50 воздушный петля тоқып аламыз. Воздушный петляның тоқылуы менің каналымда бар, сілтемесін төменге қалдырамын. Онан кейін бір воздушный петля. Осы петляны тастап, келесі петляға столбик без накида тоқимыз. Әр петляға бір столбик без накидадан тоқып шығамыз. Столбик без накидадан тоқылуы менің каналымда бар, сілтемесін төменге қалдырамын. Осылайша әр петляға бір столбик без накидадан өзіміз тоқып шығайық. Бір воздушный петля айналдырамыз. Келесі петляның артқы жағындағы петлясына столбик без накида тоқимыз. Келесі петляның артқы жағына столбик без накида. Осылайша әр петляға столбик без накида тоқып шығамыз. Артқы жағынан тоқимыз. Екеуінен емес, екі петлядан емес, артқы жағынан. Осылайша тоқып шығамыз. Столбик без накида. Қатар тоқып алғаннан кейін, келесі қатарды мен көк жіппен тоқитын боламын. Сіздер егер осы жіппен тоқсаңыздар, арғарай тоқи бересіздер. Мен көк жіппен тоқимын. Көк жіпті жалғап аламыз. Розовый жіпті қимаймыз бірақ. Бір воздушный петля. Кішкене тартыңқыраймыз. Айналдырамыз. Айналдырамыз да столбик без накида тоқимыз. Столбик без накидан тоқимыз петляның артқы жағына. Мына жерге әр петляға бір столбик без накидадан тоқимыз. Осылайша тоқып шығамыз. Өзіміз тоқып шығайық. Қатар тоқып алғаннан кейін бір воздушный петля айналдырамыз да келесі петлядан бастап артқы петлясына столбик без накида тоқимыз. Әр петляға бір столбик без накидадан тоқып шығамыз. Өзіміз тоқып шығайық мына жерге дейін. Мен қатар тоқып аяқтап шықтым. Енді келесі қатарды ақ жіппен тоқимын. Ақ жіпті жалғап аламыз. Көк жіпті қимаймыз. Бір воздушный петля. Кішкене тартамыз да айналдырамыз. Столбик без накида тоқимыз әр петляға. Петляның артқы жағына. Осылайша ақ жіппен тоқып шығамыз қатарды аяқтап. Столбик без накида петляның артқы жағынан тоқимыз. Өзіміз тоқып шығайық ақ жіппен.
Қатар тоқып болғаннан кейін бір воздушный петля айналдырамыз да әр петляның артқы жағына столбик без накида тоқып шығамыз. Осылайша столбик без накида тоқимыз. Қатарды аяқтап өзіміз тоқып шығайық. Қатарды аяқтағаннан кейін розовый жіппен жіпті алып, розовый жіппен тоқимыз. Воздушный петля айналдырамыз. Әр петляға петляның артқы жағына столбик без накиданы тоқимыз. Міне осылайша тоқып шығамыз. Яғни сіздерде осындай түсті алмастырып тұратын болсаңыздар, әр екі қатардан кейін алмастырып тұрасыздар. Розовый, онан кейін көк, онан кейін ақ, онан кейін розовый, онан кейін көк, онан кейін ақ. Солайша екі қатардан кейін алмастырып тұрасыздар. Әр қатар тоққан кезде әр петляның артқы жағына столбик без накида тоқимыз. Міне осылайша өзімізге қажетті өлшемде тоқимыз. Мен где-то 12-14 сантиметр тоқимын. Өзімізге қажетті өлшемде тоқып шығайық. Мен тоқып алдым. Менде биіктігі 10 сантиметр. Енді осыны екі жағын қосып біріктіреміз. Мына жерде розовый жіппен тоқылған бірінші қатар бар, міне екінші қатар бар. Осы бірінші қатардың біріншісіне бір рет біріктіреміз, екіншісіне екі рет біріктіреміз. Міне бір, екіншісін біріктіреміз. Осылайша біріктіреміз. Енді келесі ақ жіпті кіргіземіз мына жерге. Келесі беттегі ақ жіптің бірінші қатарына кіргіземіз. Крючогымызды, жіптілемізді мына жерден өткіземіз. Келесі қатарына кіргіземіз мына бетінен. Одан кейін мына бетінен кіргіземіз. Осылайша қатарды аяқтап біріктіріп шығамыз. Осылайша біріктіреміз. Өзіміз біріктіріп шығайық. Мен тоқып алып, жіпті қиып, түйіп қойдым. Енді оң қаратамыз да. Мына жерінен дәл ортасынан осылай буамыз. Кәдімгі жіппен айналдырып тастасаңыздар болады, немесе столбик без накидамен тоқып, ортасын бөліп тұратын бау жасасаңыздар да болады. Бау ма, или не деп айтатын еді, столбик без накидамен тоқылады, осылай қысып тұратын. Атын қалай айталатын білмей тұрмын. Сондай тоқимыз. Соны тоқып көрсетемін. Воздушный петля тоқимыз. Бір, екі, үш, төрт, бес. 5 воздушный петля. Бір воздушный петля плюс бір воздушный петляны тастап, келесі петляға столбик без накида тоқимыз. Келесі петляға столбик без накида, келесі петляға столбик без накида, келесі столбикке столбик без накида, келесі столбикке столбик без накида. Яғни 5 столбик без накида. Бір воздушный петля айналдырамыз. Келесі петляға петляның артқы жағына столбик без накида, столбик без накида, столбик без накида, столбик без накида.
бір воздушный петля айналдырамыз. Не осылайша тоқимыз столбик безіне, яғни 5 столбик безіне кеді тоқимыз. Столбик безіне кеді. Столбик безіне кеді. Воздушный петля қайтадан айналдырып, солайша тоқимыз. Тоқып жатқан кезде бізде мынаны бүйтіп жинаған кезде қысып тұру қажет. Соны өлшеп отырасыздар. Мынаны өзіміз тоқып шығайық. 5 столбик безіне кедеден тоқимыз. Мен 14 қатар тоқып алдым. Енді осыны бантиктің ортасына қоямыз. Бантикті бірінші осылай бүгіп аламыз. Осының тура ортасына мынаны қоямыз. Осыны жалғаған кезде мына жақсы тартып тұру керек. Осылай тартып тұру керек. Осыны осы жерді біріктіру арқылы екі жағын қосып тоқимыз. Мына бантикті тоққандай біріктіріп тоқимыз. Егер осылай қиындау болса, мына бантикті ортасын бірінші жіппен айналдырып алыңыздар, содан кейін мынаны қоясыздар. Өзіміз жасап шығайық. Нәтижесінде осындай бантик тоқып шықтық. Егер де видео сабақ ұнаса, лүпіл басып, достарыңызбен бөлісіңіздер. Видео сабақ бойынша сұрақтарыңыз болса, қандай да бір пікірге қалдырыңыздар. Сіздердің әрбір пікірлеріңізді оқимын, сұрақтарыңызға жауап беремін. Және де осы бантикті міндетті түрде тоқып көріңіздер. Өйткені келесі сабағымызда осы бантикке осындай шапка тоқып үйренеміз. Осы шапканың видео сабағын жіберіп алмас үшін менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар, және де қоңыраушаны басып қойыңыздар. Сонда осы жаңадан шыққан менің видео сабақтарымды жіберіп алмайсыздар. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.